10-11 sınıf okuşları için ұлттық бірыңғай тестілеу тапсыру деген бір үлкен сынақ бар. Бұл сынақтың айналасындағы мәселелер аз айтылып жүрген жоқ. Бүгінгі әңгіме сәл бөлек. Атап айтсақ, соңғы уақытта сынақ тапсырушы оқушылардан әр сынақ сайын қағаз қаламға деп қаражат жинайтын көрінеді. Оқушылардан қағаз қаламға деп ақша талап ету қаншалықты заңды? Мемлекеттік қазынадан бөлініп отырған қаражат ұлттық бірыңғай тестілеу тапсыратын оқушының қағаз қаламмен қамтуға жетпей ме? Арна тілшісімен жайдан анықтауға тырысты. Жылма-жыл еліміздегі жалпы білім беретін мектеп түлектері ОБТ сынағынан өтеді. Ал осы сынақтың айқайымен жыры да бітер емес. Биылғы жылы да мектеп түлектеріне ОБТ-ға дайындық емтихандары 2 аптада бір мәрте өткізіліп отырады. Дайындықтың жиі өткені жақсау, алайда сол дайындыққа деп мектептердің баладан ақша жинайтыны қиындау мәселе. Мен 5-ші пәнді физика таңдағым келеді. Өткені мен СХИ-ға түсіп, политехқа түсім келеді. Содан мен 5-ші пәнді жақсы тапсырып деп ойлаймын. Бір ота қанша тұр? А, 450 теңге бір. Ал майда келесі жылы қанша алатын жатыр? Сол 450. Біз уже тапсырып сатық ақшаны. Айына 2 мәрте болатын сынақтың әр қайсысына 450 теңгеден ақша жиналады. Бұл ақша ертең ОБТ тапсыратын, тапсырмайтын түлектен де жиналады. Мектептегі оқушының білім деңгейін ұстаздан артық білетін жан жоқ. Асылы ОБТ тапсырмайтын баладан осы қаржыны талап ету қаншалықты қажет? Жалпы ОБТ үшін бақылау сынағына ақша жинау қаншалықты заңды? Байқау тестілеуіне төлейтін 400 теңге ақша, шыны керек өзі бір қымбат бір пачка сигареттің ғана құны. Бұл жерден үлкен жаңа бір қаржылық қиындық туғызатын бұл мәселе емес деп ойлаймын. Сондықтан түсіністікпен ата-ана қарау керек, баласына көмектесу керек қой деп ойлаймын. Басқа бұл жерде тұрған ештеңе де жоқ. Ол 400 теңге жаңағы тестілеу орталығына төленетін ақша. Оны мектеп үшін жинап отқан жоқ. 2 аптада бір рет 400 теңге деген ешқандай да көп емес. Бүгінгі бір рет тамақ ішетін жерге 400 теңге төлейді ғой қазір. Ең аз дегенде. А 2 аптада бір рет 400 теңге меніңше деген тіпті ешқандай да. Енді ондай жерден ақша үнемдеп менімше ешкімден ала алмайды. Айына 900 теңгеден жинаса, жыл аяғына дейін бір балаға тек сынақ тапсыруға ғана 9000-дай қаражат керек екен. Бұл біздің болжам бойынша. Ал ол оқушының киер киімі мен ішер тамағына төленетін қаржына қоссақ не болмақ? Ата-ана баласының білімін қадағалай ма, әлде балаға қажетті ақша табамын деп жұмыс жасай ма? Жалпы сынақтан өзгені сылтауратып ақша жинау үрдісі қашан тоқтатылады? Мектептің өз бюджеті өз шығынын жаппайтын болғаны ма сонда? Айдос Мәлікұлы, Нұрлан Қонашев, Рустам Жумашев, ТДК 42 телеарнасы.